Барлықтарыңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін Болливудтың әйгілі актері Шахрух Хан туралы қызықты ақпараттармен бөлісетін боламын. Шахрух Хан 1965 жылы 2 қарашада Делиде дүниеге келген. Актер жақсы отбасында тәрбие алып өсті. Шахрух Ханның анасы Оксфордта оқыды. Оқуын аяқтағаннан кейін туған жеріне оралып, бірден жұмысқа орналасты. Ол мінезауыр жасөспірімдерге жетекшілік етіп, ұлтаралық некелерді ұйымдастырумен, олардың мүддесін қорғаумен айналысты. Ханның әкесі әйелінен 11 жас үлкен болғандықтан, туыстары біраз уақыт бұл некеге қарсы болды. Әкесі инженер болып жұмыс істеді, бірақ кейін бұл кәсіпті тастап, жеке ісін ұйымдастырды. Жас айырмашылығына қарамастан неке бақытты және сәтті болды. Отбасында 1959 жылы Шенхаз атты қыз дүниеге келді, ал 1965 жылы болашақ кино жұлдыз Хан дүниеге келді. Ата-анасы оның тағдырын мүлде басқаша болжағанмен, Ханның балалық шағы өте қарапайым болды. Соған қарамастан бала әрқашан қалаған нәрсеге қол жеткізе алды. Бала кезінен-ақ ата-анасы оның театрға деген сүйіспеншілігін оятты. Анасы ұлына үнемі көп кітап оқып беретін, ал Хан есейіп өзі оқуды және жазуды үйренген кезде ол өлеңдер мен әңгімелер жаза бастады. Содан кейін ол үйлеріне жиі келетін қонақтарға салтанатты түрде өлеңдерін оқып беретін. Шахрух Ханның алғашқы мансабы. Болашақ киножұлдыз 16 жаста болғанда отбасында қиындық туды. Оның әкесі қатерлі ісік ауруынан қайтыс болды. Ханның анасы күйеуін аман алып қалу үшін барын салды. Анасы әкесін емдеуге қомақты қаражат салды. Достарынан қарыз алып, бірнеше жұмыста жұмыс істеді, бірақ өкінішке орай әрекеттері нәтижесіз болды. Ауру жеңді. Хан әкесінің жан түршігерлік дертпен күресіп, батыр болып өлгеніне сенді. Жасөспірім Хан жылап қайғырып кетпей, анасы мен әпкесін қолдау үшін батыл да күшті болуым керек деп шешті. Әкесі қайтыс болғаннан кейін анасы отбасылық фирманың басшысы болды және көп ұзамай материалдық жағдайы жақсарды. Ол тіпті Хан колледжге барған кезде оған көлік сатып алып берді. Бірақ ол өзі ұлы компанияның тізгінін өз қолына алады деп жоспарлаған. Бірақ ол ұлының таңдауын құрметтеп, тіпті оған кино мектебіне баруға кеңес берді. Ханның анасы өкінішке орай ұлының үлкен экранға шыққанын көре алмады. 1991 жылы анасы қанына инфекция түсіп қайтыс болды. Хан анасының өлімін ауыр қабылдады. Ол әрқашан оған қамқоршы періштедей болды. Бұл отбасы діндар емес еді. Хан анасы қайтыс болған күні Аллаға жалбарынған. Шахрух Ханның жеке өмірі. Болашақ актер өзінің махаббатын колледжде оқып жүргенде ерте кездестірді. Ол Гауриді көрген бойда оған бірден ғашық болды, бірақ ол бақыт үшін күресуге тура келді. Гауридің жанұясы өте діндар болған, олар индустар болды. Олар Ханды оның мұсылмандық сенімін мүлде ұнатпады. Гауридің анасы тіпті Ханмен қарым-қатынасын тоқтатпаса, өз-өзіне қол жұмсаймын деп қорқытты. 6 жыл бойы ғашықтар ата-анасынан жасырын кездесуге мәжбүр болды. Хан Гауриге танымал актер болған кезде ғана үйлене алды. Содан олар 1991 жылы ерлі-зайыпты атанды. Алайда Гауридің анасы бұл некені қабылдай алмады. Қыздың әкесі Ханға жылы қабақ таныта бастады. Оны күйеу бала етіп қабылдады. Алайда Ханды ұнатпауына оның діни көзқарасы ғана емес, жас жігіттің актер болуы да болған еді. Гауридің ата-анасы Ханның актерлігін әдепсіз мамандық деп санады. Жылдар өте бәрі ұмтылып, күйеу баласына деген өшпенділіктері махаббатқа ауысып, Ханның қатысуымен телешоулар мен фильмдерді көріп, оның нағыз актер екендігіне және қыздарына лайық екенін ұқты. Қазірде Хан мен Гауридің 2 ұл бір қызы бар. 1997 жылы Ариан есімді ұлды дүниеге келді, ал 2000 жылы қызды болды. Есімі Сухана деп атады. Арада 13 жылдан соң Абрам атты кіші ұлдары дүниеге келді. Ақпарат ұнаса, лайк басып каналыма тіркелеміз.